Үстіміздегі жылдың басында елімізде A4 форматындағы мынандай қағаз таптырмады. Естеріңізде шығар. Дәрігерлер, мұғалімдер, кеңсе қызметкерлері, өзге де мамандар таппай біраз қиналды. Тапқанның өзінде қалтадан қыруар қаржы шығаруға тура келді. Енді бұл мәселе Аққайыңдар өлкесінде шешіледі деп сеніммен айта аламыз. Петропавлда қағаз фабрикасы өз жұмысын бастады. Өндіріс ошағы 30 жылдық тарихы бар Радуга серіктестігіне қарайды. Заманауи кәсіпорынмен танысу үшін аймақ басшысы Құмар Ақсақалов бастаған топ арнайы келіп отыр. Экскурсияны компанияның бас директоры Дмитрий Шарапаев жүргізді. Ол әр қондырғыға, әр өнімге жеке-жеке тоқталды. Железо загружается в бункер-накопитель и дальше уже в ГРН машину, где происходит гидросбивание массы. Вот эта масса перемешивается тщательно в течение 30-40 минут, где-то около 2 тонн за мес. Осылай іс жалғаса береді. Нысан ішіндегі соңғы үлгідегі қондырғылар целлюлозаны, макулатураны тіпті қайта өңделетін заттарды да пайдаға жаратады. Нәтижесінде 20-дан астам мынандай тауар түрі шығарылады. Ал фабриканың жылдық қуаттылығы 6000 тоннаны құрайды. Жобаға аймақ басшысы оң бағасын берді. Облыс экономикасы үшін жаңа бағыт ашылып жатыр. 2,5 миллиард теңге инвестиция тартылды. 80 жаңа тұрақты жұмыс орны ашылды. Бұл фабрика жылына 200 миллион теңгеге дейін салық төлейтін болады. Және де осы фабриканың өнімі елімізге әкелетін импортты 16%-ке қысқартатын болады. Өзімізде жасалғасын өнім бағасы да төмен. Мысалы, жаңағы A4 форматындағы қарапайым қағаздың бір бумасы 2200 теңге тұрады. Тауар құнына бірнеше фактор оң әсерін тигізіп отыр. Соның бірі мұржадан будақтаған бу. Мы являемся единственным, наверное, используем пар нашей Петропавловской ТЭС-2, которая... Біз Петропавл 2-ші жылу электр орталығының буын пайдаға жарататын жалғыз кәсіпорынбыз. Қағаз өнімдері өндірісіне бу ауадай қажет. Осыны ескеріп, орталыққа осылдық. Фабрика шығаратын қағаз өнімдерінің басым бөлігі ішкі нарықта сатылады. Қалғаны Ресейге саудаланбақ. Жоспар жайлы да айтылды. Болашақта кәсіпорын аумағында тағы бір нысан бой көтермек. Онда картон жасау көзделіп отыр. Ал одан кейін өндірістің тағы бір түрі қолға алынады. 25-ші жылға қарай полиэтилен пайдалануы едәуір қысқартылатын болады. Елімізде дамыған мемлекеттің сияқты тек қана қағаздан жасаған өнімдерді біз пайдаланатын боламыз. Ол пакеттері әртүрлі жәшіктер. Сондықтан бұл фабрика өнімі де осы бағытта да арналған. Тілшілерге берген сұхбатында облыс әкімі жыл соңына дейін аймақта жүзеге асырылатын жобаларды жіпке тізді. Олардың дені ауыл шаруашылығында іске аспақ. Сүт тауар фермалары ашылатын болады. Жылдың басындағы бекітілген 8 сүт тауар фермалары. Осының бордақылау алаңдары бар, және де мынау құс фабрикалары бар, және де қалада тағы да 1-2-3 осындай кәсіпорындар ашылатын болады жылдың аяғына. Бұл дегеніміз жаңа жұмыс орындары, жалақы, сонымен қатар өңірді көпшілікке танытатын сапалы тауарлар. Байболат Бектемірұлы, Александр Янсен, МТРК.